Мадинаның болашақ мамандығын таңдауда санасы сансаққа жүгірген алғашында дәрігер болуды армандаған ол 11-ші сыныпқа келгенде қабырғасымен кеңесіп экономист боламын деп шешіпті. Оның ата-анасы жанашыр жақындары да мектеп бітірушінің бұл шешімін қоштаған. Ол таңдағалы отырған саласының тіс қаққан маманы болуды қалайды. Жас түлек мектеп қабырғасында өткен байқау сынақтарында 100 балдан кем емес көрсеткішке қол жеткізген. Енді ақтық емтиханда 25 балл алатындығына үмітті. Жалпы мен осы мектепте қазір 115-ден асырып жүрдім байқау сынақтарында. Ал қазір ұлттық бірыңғай тестілеуде арманым 125 балл алу, алтын белгімді ақтап, осы Алматының немесе Астананың беделді оқу орнына түсу, болашақ Қазақстанның беделді азаматшасы болып, Қазақстанды көркейту өз үлесін қосу. Мадинамен қатар тағы 3 бала алтын белгіге үміткер, ал былтыр Жетісу ауданы бойынша 2 оқушы аталған марапатқа қол жеткізген. Жалпы биыл аудандағы 20 мектеппен 437 оқушы қоштасты. 14 жас түлек халықаралық республикалық жарыстарда жеңіс тұғырынан көрініп, грантқа ие болыпты. Ал бұл жолғы ОБТ-ны тапсыруға ниет білдіргендердің саны 291 түлек. Сынақ байқауларымен қоса білім ордаларында түрлі психологиялық жаттығулар жүргізіліп отырған. Жас балаларды келе жатқан өмірге, қиын өмірлерге, жағдайларға, оның бәрі өмірдің қиыны емес, соған дайындау, сол өмірге дайындау деп мен білем, бір мектептің, бір жұмыстың, әкімшіліктің жұмыстың бір жағы деп сонымен ойлаймын өзім. Аудан әкімінің жас түлектерімен арнайы өткізген кездесуінде мектепті аяқтаған жастар психологиялық әдіс тәсілдерді тағы бір пысықтап алды. Он бір жыл оқып тоқығандарын сар бететін кездіңде ауылы алыс емес. Бұл ауданың түлектері тестілеуді 3-ші маусым күні Қаныш Имантайұлы Сәтбаев атындағы ұлттық техникалық университетінде тапсырады. Олар әке-шешелерінің, мұғалімдерінің үмітін ақтайды дегенге сенім мол. Қайырбек Жайлыбекұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.